алматы пандемияның екінші толқынына сақадай сай қалада жеті мыңнан астам төсек оның ішінде 250 реанимациялық орын 23 үш ковидтік клиника дайындалған бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте алматы қаласының әкімі бақытжан сағынтаев айтты бұдан бөлек пандемия кезінде алматыда үш судай жаңа инфекциялық стационар салынды жеке инвестициялардың есебінен екі клиника жаңартылды медицина нысандарының материалдық техникалық базасы нығайтылды жалпы екі сағатқа созылған кезесуде журналистер тарапынан көптеген сұрақтар қойылған еді асылбек тойбек толығырақтар қатсын брифинг шамамен екі сағатта өтті бақытжан сағынтаев президент жолдау аясында өңірде атқарылып жатқан жұмыстар туралы баяндады сонымен қатар дағдарысқа қарсы қабылданған іс шаралар туралы да тілге тиек етті бұдан бөлек журналистердің барлық сұрақтарына жауап берді тілшілер тарапынан негізінен қаладағы санитарлық эпидемиологиялық жағдай коронавируспен күрес жөнінде болды қазір әлемде пандемия өршіп тұр бұл ретте президент тапсырмасын орындау мақсатында алматы әкімдігі бюджеттің шығыс бөлігін қайта қарау және басым емес шығындардан бас тарту жұмыстарын жүргізген нәтижесінде бюджет отыз бүтін оннан сегіз миллиард теңгеге оңтайландырылып бұл қаражат эпидемияға қарсы күреске бағытталды бүгінде пандемияның екінші толқынына жеті мыңнан астам орын оның ішінде екі жүз елу реанимациялық орын жиырма үш ковидтік клиника дайын пандемия кезеңінде алматыда үш жаңа инфекциялық стационар салынды жеке инвестициялардың есебінен екі клиника жаңа тартылды жедел медициналық көмек жұмысы және науқастарды бағыттау жаңа алгоритмдері ауыстырылды 35 жаңа жедел жәрдем көлігі сатып алынды жылдың соңына дейін тағы да елу көлік келіп түседі жылдың басында қосымша тағы да елу телемедицина орталығы құрылды жалпы қалалық зертханалар мен зертханалар желісімен пациенттерді диагнозалау жұмысы орталықтандырылды пцр зерттеу көлемі тәулік бойынша бүгінгі күнде 14 мыңның үстінде ә, кез келген уақытта біз бұл қуаттылықты ә, 22 екі мыңның үстіне дейін шығару мүмкіндігіміз бар қажет болған жағдайда қалада дәрі дәрмектің тұрақтандыру қорын жасақтау үшін он миллиард теңге бөлінген сонымен бірге жеке қорғаныш құралдарының екі айлық қоры құрылған қор Шақар қоймаларында дәрі дәрмек жеткілікті covid 19 тоғыздың екінші толқынына дайындық аясында халықтың ең осал топтары қамтылды әсіресе 65 жастан асқан адамдар арасында профилактикалық тексерулер қарқынды жүргізіліп жатыр қарашадан бастап балалар мен қарттарды үйде тегін профилактикалық медициналық тексеру науқаны басталды алпыс бес және одан жоғары жастағы сексен мыңға жуық қала тұрғыны сондай ақ жүз мыңға жуық бала қамтылды бүгінгі таңда жалпы жүз жиырма жеті мың сегіз жүз сегіз адам медициналық тексеруден өтті айта кетерлігі пандемия адамдарға өз денсаулығына күтіммен қарап салауатты өмір салтын ұстану қажеттігін де мойындатты бұл ретте қалада спорттық инфрақұрылымды дамыту ісі ерекше назарға алынған мына бұрынғы да кезде да мысалы бос ә, подвалдық помещениелар болатын болса соларды да пайдаланып жатырмыз оның үстіне мына ә, жеке кәсіпкерлермен бірге мына ә, гчп бойынша қазір мектептердегі мына ә, ә, футбол алаңдары бос ешқандай жұмыстар жүргізілмеген соны сол кәсіпкерлер алып ә, орнына қайта ә, зелені поле жасап искусственный поле күндіз кешке дейін мектептің балалары онда ойнайтын болады спортпен айналысады кешке қарай арендаға беріледі өзіміздің тарапымыздан келесі жылға осы мектептердегі қалған бос спорт алаңдарының бәрін қалпына келтіруге бюджетке қаржы бөлдік шеткі аймақтардағы аудандарға келесі жылды бес жабық спорт алаңдарын физкультурный оздоровительный комплекс, то без сондай комплекста жұмысын, құрылыс жұмысын бастайтын боламыз. Пандемияға қарамастан 2020 жылы қалада 2 миллион 396 мүн шаршы метр тұрғыны пайдалануға берілген. Оның ішінде нұрлы жер мемлекеттік бағдарлама саясында 290 мүн шаршы метр тұрғыны. Бұл 5 пәтер. 7 25 жеңілдетілген ипотекалық несейлендіру бағдарламасыны жүзеге асыру жалғасуда. Осы арқылы 76 бүтін оннан 5 миллиард тенге сомасына 5 пәтер алу өтінімі мақылданды начали работу по программе 51020 десять двадцать мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша кезекте тұрғандар үшін арнайы бес он жиырма жеңілдікпен несие беру бағдарламасы іске қосылды бүгінгі күні 1200 өтінім қабылданып алматылықтарға 200 несие берілді одан бөлек алматы жастары жеңілдікпен ипотекалық несие беру бағдарламасын іске қостық оның аясында 1000 пәтер бөлінді соның арқасында бүгінгі күні 894 жас алматылық ипотекалық кредит алды алып шахарда мектеп тапшылығы мәселесін жылдам шешу үшін он жеті оқу ордасының жанына қосалқы ғимараттар салынуда 2021 жылдың соңына қарай қосымша 30 мыңнан астам оқушы орнын құру және тапшылықты 80 пайызға азайту жоспарланған жеке инвестициялар есебінен де білім ордалары бой көтереді ал балабақшаларда орын тапшылығы мәселесін келесі жылы қосымша 13 мыңға жуық орын құру арқылы шешу жоспарланып отыр нәтижесінде екі жылға қарай балабақшалардағы кесек жетпіс пайызға төмендейді балабақшаның құрылысы жалғасуда келесі жылы тағы алты балабақшаның құрылысы басталады 1997-2004 жылдар аралығында жекеменшік білім беру үйімдарына жалға берілген он мемлекеттік балабақша ғимаратын коммуналдық меншікке қайтару бойынша жұмыстар жүргізілуде біз жекеменшік балабақшалардың қосымша қызметтері үшін атана төлемін ішінара өтеу тетігін әзірледік және үкімет қолдады 50000 мың теңгеге дейінгі жеке балабақшаларда әкімдік өтегеннен кейін атаналардың төлемі 25000 теңгеге дейін болады Тек биылдың өзінде үш мемлекеттік балабақша пайдалануға берілді. Бұдан қоса 95 жекеменшік мектепке дейінгі тәрбие беру үйі ашылды. Айта кетейік, бүгінгі күні қалада 823 балабақша бар. Оның 77% жекеменшік. Кезекте 3 жастан 6 жасқа дейін 21 мың бала, ал 1 жастан 6 жасқа дейін 45 мыңға жоқ бала тұр. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Данияр Омар, Алматы телеарнасы Нұрсұлтан.